Елбасының жоғары оқу орындары оқытушылары мен студенттеріне арналған дәрісін жұртшылық мұқият тыңдады. Университеттерге жиналған шәкірттер мен ұстаздар президенттің әр сөзін қалт жібермеуге тырысты. Жыл санап елімізде білім беру жүйесі жаңғырып, қарыштап дамып келеді. Бұған халықаралық талаптарға сай келетін білім ошақтары мен білікті ұстаздар корпусы айқын дәлел. Қазіргі күні студенттердің басым бөлігі тәуелсіздіктің төл құрдастары. Егемен елде өскен, еркін де көріп білуге құштар ұландар. Білім мен ғылымды ұштастырып, халқына қалтқысыз қызмет ететін де осы жастар. Елбасымыз өз дәрісінде болашаққа қандай мамандар керек, қандай бағыттар керек, болашақ өмір үшін не керек екенін бізге барлық жағынан ашып, бәрін дайындап берді деп ойлаймын. Тек қана бізге жастарға дайын тұрған асты алақанымызға алып, үлкен жетістіктерге жетіп, елімізді әлемге танытып, қазақ ұлты кім екенін, қазақ жұрты кім екенін әлемге паш ету деп білемін. Осыдан біраз жыл бұрын президентіміздің жарлығымен ұлттық зерттеу лабораториялар ашылып, ұлттық инженерлік лабораториялар ашылып, көптен көп университеттерімізде ғылым жасауға, ғылым нәтижесін инновация ретінде ұсынуға мүмкіншіліктер жасалып жатыр. Осындай жұмысқа, ғылыми жұмысқа, инновациялық жұмыстардың енгізуіне қазір біздер студенттерді, магистрлерді, PhD докторанттарды көптен көп үлес қосуға мүмкіншілік жасап жатырмыз. Жаңа президент айтып өтті ғой, осы ғылымда, білімде жасалынып жатқан революциялар жайында. Сол паровой двигательдің шыққанын, одан кейінгі ғылымның дамуын мына атом энергетикасы менен байланыстырып айтып жатқаны меніңше жастарға ой салады деп ойлаймын. Алдағы уақытта біздің жастарымыз инновация ғылымда үлкен жетістіктерге жететініне сенімді. Президент жастар саясаты, білім, тұрғын үй жастар арасындағы соған ерекше көңіл бөлуде. Осы дәрістен кейін президентіміздің алға қойған міндеттерін жүзеге асыруға міндеттіміз, және оны орындамауға біздің жастардың хақысы жоқ деп айта аламын.